Жағыз татарлық бұл оқиға 9 наурыз күні Ворошиловкада болған. Онда бір топ жасөспірім бір-бірімен атысып, соның салдарынан 14 жасар жеткіншек мерт болды. Ал екі бозбала жарақат алып, ауруханаға түскен болатын. Бүгінгі таңда қылмысқа қатысты 4 күдікті анықталды. Олардың бірі бұрын сотталған 26 жастағы Шымкент тұрғыны, Жамбыл облысы Қордай ауданы аумағынан ұсталған. Қазіргі таңда күдікті азамат 1991 жылы туылған, бұрын тонау бойынша сотты болған, кінәсін толығымен мойындап отыр. Және де полиция қызметкерлерімен бүгінгі таңда анықталғаны күдікті азаматтардың 4-ті болғаны. Үшеуі іздестіріліп жатыр. Ал дәрігерлер жарақат алған екі жас жігітті алғаш қабылдағанда тіксінгенімен қазір жағдайлары қанағаттанарлық деп отыр. Сөздеріне сенсек, 18 және 19 жастағы қос жігітке дер кезінде алғашқы медициналық жәрдем көрсетілген. Науқас қарау кезінде біреуінің жасы 99 жылға, біреуі 95 жылға. Арқасына атылған оқтың жарақаты, біреуі мынау құйрық тұсы мен аяғының жарақаты, алғашқы хирургиялық сұрыптау жасалды. Алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, ауруханаға жатқызу көрсетуші болған жоқ, сондықтан бірінші медициналық көмектен кейін науқастарды жергілікті емханаға жіберілді. Ауруханаға жатқызу көрсетуші болған жоқ. Қазір осы факті бойынша қылмыстық іс қозғалған, қалған күдіктілер, яғни үш жігітке іздеу жарияланып, шұғыл қолға түсіру операциясы жүріп жатыр. Мүлдірбекеева Константин Гашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.